барлық кісілерді дінге шақыруға біздің парызымыз ба? Негізі өзіңіз намаз оқығаннан кейін пайғамбарымызда әдемі сөз бар. Өзіңе жақсы көрген нәрсені өзгеге де жақсы көр дейді. Сондықтан шамаңыз жеткенше, енді керемет қып уағызшы болып кеттемеймін, шамаңыз жеткенше әйтеуір өзіңіздің көріп атқан жақсылығыңызды жұртқа да түсіндіріп, соны жақсылыққа қарай тарту, мына мешітімізге алып келу міндетіңіз болып табылады. Білім үйретпейсіз ғой, біліміңіз жоқ болғаннан кейін ол жерде имамға алып келіп табыстасаңыз, немесе білімі бар адамға алып келіп жол көрсетсеңіз, өте үлкен нәрсе болады.